дауыс беруді шүлкілместіру қандай тәртіпте әмелге асырлады? Дауыс беру сайлау барысының ахметлі басқышы болып табылады. Себебі сайлаушылардың конституциялықы әйне ұсу уақытта әмелге асады. Бұл процестерді замшылық талпарына мұлапық шүлкілместіру болса, сайлаулардың нызамлы, әділ хам объектив өткеріне өз тәсірін көрседі. Соның үшін, сайлау күніне шекем әмелге асырған әләжлар, дауыс беруді нызамлы әмелге асыруды тәмелуге қызмет қылады. Дауыс беруді нәтижелі шүлкілместіру мақсатында бұл процесс арнаулы ажыратылған һәм үскенеленген әмәратларда өткеріледі. Дауыс беруді шүлкілместіру үшін учаскалық сайлау комиссиясы жауапкер. Сайлау күні дауыс беру басталуынан алдын учаскалық сайлау комиссиясының басшылығы комиссияның барлық ағзалары қатынасында сайлау құтыларының бос екенлігін тексереді һәм оларды бір мәртебе істетілетұғын пластмасса пломбаларменен пломбалайды. Һәм де пломбалар номері көрсетілген халда акт түзіледі. Сайлау күні бұқаралар өз ерік ықрарын білдірген халда өздері таңдаған талабаларға дауыс беретұғын күн есапланады. Мемлекетімізде 2021 жылы 24 октябрьде өткерілетұғын президент сайлауында Өзбекстан Республикасының конституциясының 117 статьясын тикарланып, сайлаулар ұлымалық, тең һәм тұрдан тұры сайлау құтикарында жасырын дауыс беру жолымен өткеріледі. Өзбекстан Республикасының 18 жасқа толған бұқаралары сайлау құқығына ие. Сайлауда дауыс беру сайлаушының ізбе-із әмелге асыратын әрекеттер комплексі дауыс беру ғимаратында учаскалық сайлау комиссиясы ағзасынан сайлау бюллетенін алу, сайлау бюллетенін толтыру, сайлау бюллетенін сайлау құтысына таслау басқышларынан өтеді. Дауыс беру сайлаушылар тәртібімен төмендегі басқышларда әмелге асырылады. Бірінші басқыш. Дауыс беру ғимаратына келгеннен кейін сайлаушы учаскалық сайлау комиссиясының ағзасына өз шахсын тасдиқтаушы хүжетті көрсетеді. Осы хүжеттерге паспорт, ID карта, әскери гуалық, жаңа үлгідегі мүлі айдаушылық гуалығы, бұқаралық паспортын жойтқан бұқараларға ішкі істер ұйымлар тарапынан берілген уақытыншалық мағлұматнамасы, жазаның өтеп болғанлық яки жазадан азат етілгенлік хақындағы мағлұматлар кіреді. Екінші басқыш, сайлаушылар тізіміне имза қояды, сонан кейін оған сайлау бюллетені беріледі. Үшінші басқыш, сайлаушы сайлау бюллетенін алып, оны жасырын дауыс беру кабинасына толтырады. Сайлау бюллетенін бәршенің алдында яки біргелікте толтыру қадаған етіледі. Сайлау бюллетенін толтыру барысында жасырын дауыс беру кабинасында дауыс беруші шахстан басқа шахстардың бірге болуы қадаған етіледі. Бірақ сайлау бюллетенін ғарисіз түрде толтыру мүмкіндігіне ие болмаған сайлаушы өз қалеуі негізінде жасырын дауыс беру кабинасына яки ханасына басқа шахсты шақыруға хақлы. Шақырылған шахс сайлау комиссиясы құрамына кіретін шахстар, бақылаушылар һәм ғалаба хабар құралары уәкілдері болуы мүмкін емес. Төртінші басқыш. Сайлаушы өзі жақлап дауыс беріп атырған талабанның фамилиясы қапталына оң тәрепте жайласқан бос кетекшеге төмендегілердің біреуін қояды. Бесінші басқыш. Дауыс беруші толтырылған сайлау бюллетенін сайлау құтысына таслайды. Бұзып қойылған сайлау бюллетенін сайлаушының ілтимасы негізінде тазасына алмастырылуы мүмкін. Бұзып қойылған сайлау бюллетеньлері есапқа алынуы, дауыстарды санап шығу уақытында жоғары шеп мүйешін кесу яки сайлау бюллетенінің арқа тәрепіне тиісті белгі қою жолменен бекар қылынады һәм бөлек сақлануы керек. Алтыншы басқыш. Дауыс беру ғимаратынан кету. Сайлаушының тұрған жерінде дауыс беруін шөкілместіруі айрым сайлаушылар денсаулығының жағдайына яки басқа себептерге бола дауыс беру ғимаратына келе алмауы мүмкін. Сайлау нызамшылығы осы жағдайларды ітібарға алған, осы тайпадағы бұқаралардың құқықларын тәмелеу мақсатында оларға зәрур шариат жаратылады. Осыған бола егер сайлаушы денсаулығының жағдайына яки басқа себептерге көре дауыс беру ғимаратына келе алмаса, тиісті учаскалық сайлау комиссиясы дауыс беруді осы сайлаушылардың сайлау күні яки сайлау күніне шекем қылған жазба яки ауызекі ілтимасына көре олар тұрған жерде шөкілместіреді. Бұл хақына мүрәжат болғаннан соң учаскалық сайлау комиссиясы ағзалары тарапынан дауыс беруді әне сол сайлаушылар тұрған жерде шөкілместіруді тәмінлейді. Бұқаралардың тұрған жері әдетте олардың үйлері есапланады. Тиісті учаскалық сайлау комиссиясының кемінде екі ағзасы көшпелі сайлау құтысыменен сайлаушының тұрған жеріне жіберіледі. Олар сайлаушының ерік ықрары сыр сақлануына әмел етілген халда дауыс беруді әмелге асыруын тәмінлейді. Бұнда бақылаушылар һәм ғалаба хабар құралары уәкілдері қатынасуы мүмкін. Учаскалық сайлау комиссиясы тарапынан сайлаушы тұрған жерде дауыс беруді шөкілместіру сайлау күнінен жұмыс көлемі һәм жағдайдан келіп шыққан халда әмелге асырылады. Нызамшылықта сайлаушылардың тұрған жерінде дауыс беру тәртібінің белгіленуі бұқаралардың сайлау құқығын тәмелуге һәм де осы жағдайда бәршенің қатынасуына тең шартылар жаратуына қызмет етеді.
Осы процестерде апай көріністе төмендегі басқышарда әмелге асырылуын көрсету мүмкін. Бірінші басқыш – сайлау күні екі сайлау күні шекем сайлау штарепен қылынған жазба екі ауыз екі әлтымас. Екінші басқыш – тиісті комиссияның кемінде екі ағзасы көшпелі сайлау құтысыменен сайлаушының тұрған жеріне жіберіледі. Олар сайлаушының ерік ықырары сыр сақалына әмел етілген қалда дауыс беру әмелге асырылуын тәмінлейді. Үшінші басқыш – тұрған жерінде дауыс берген сайлаушылар хаққындағы мағлұматлар Учаскалық сайлау комиссиясы ағзасы тарапынан сайлаушылар тізімінен көшірмеге тиісті жазу кіргізіледі. Хәм сайлаушы сайлау бюллетені алғанын тасдиқлап, осы тізімдегі фамилиясы қарсысына имзалайды. Төртінші басқыш – көшпелі құтыға дауыс берілген бюллетен сайлаушы тарапынан тасланады. Сайлаушы жасырын дауыс беріп болғаннан соң комиссияның екі ағзасы көшпелі сайлау құтысын учаскалық сайлау комиссиясына жеткереді. Бесінші басқыш – сайлаушы жасырын дауыс беріп болғаннан соң сайлаушылар тізімінің тиісті жеріне сайлаушының фамилиясы туырысына тұрған жерінде дауыс берді жазу кіргізіледі. Учаскалық сайлау комиссиясы ағзасының басқа шақс үшін дауыс бермекші болған сайлаушыға сайлау бюллетенін беруі қадаған етіледі.